Сәлеметсіздер ме балалар, көңіл күйлеріңіз қалай? Егер көңіл күйлеріңіз жақсы болса, бүгінгі сабағымызды бастайық. Ал енді балалар, өткен сабаққа шолу жасап, қысқаша тест тапсырмаларын орындайық. Квант энергиясының формуласын табыңыз. Фотоэффект құбылысы дегеніміз не? Фотоэффект кезіндегі электрондардың жылдамдығын анықтайды. Фотоэффект үшін Эйнштейн теңдеуінің формуласы қандай? Қандай прибор фотоэффект құбылысына негізделген? Жарайсыңдар балалар. Ендеше бүгінгі жаңа тақырыбымыздың мазмұнына ашайық. Мына суретке қарап, бүгінгі тақырыбымыз не жайында болмақ? Әрине, атом құрылысы, атомдық құбылыстар тарауындағы бүгінгі тақырыбымыз рентген сәулелері. Сабақтың оқу мақсаты рентген сәулелерін басқа электромагниттік сәулелену түрлерімен салыстыру және рентген сәулелерін қолдануға мысалдар келтіру. Сабақтың мақсаты рентген сәулелері туралы мағлұмат алу, рентген сәулесін электромагниттік сәулелердің басқа түрлерімен салыстыра отырып, мысал келтіріп есептер шығару. Бағалау критерийлері: рентген сәулелері, олардың қасиеттері, рентген түтігі туралы түсінік қалыптасады, рентген сәулесін электромагниттік сәулелердің басқа түрлерімен салыстыра алады және рентген сәулесін қолдануға мысалдар келтіре отырып есептер шығарады. Рентген сәулесі гамма және ультракүлгін сәулелер арасындағы диапазонды қамтитын электромагниттік толқындар. Рентген сәулесін 1895 жылы неміс физигі Вильгельм Рентген ашқан. Рентгеннің тапқан сәулелері алғашында X сәулелері деп аталған. Одан кейін рентгеннің құрметіне рентген сәулелері деп атап кеткен. Ендеше рентген жүргізген тәжірибеге бәріміз бірге шолу жасайық. 1895 жылы Вильгельм Рентген үдемелі электрондардан құралған катод сәулелеріне зерттеулерін жүргізген. Теріс зарядталған катод жоғары температураға дейін қыздырылып, электрондардың ұшып шығуына әсер етеді. Кейін осы электрондар катод пен оң анодтың арасында орналасқан электр өрісімен үдетілді. Ауадағы атомдар мен электрондар арасындағы соқтығыстарды болдырмау үшін тәжірибе шыны вакуумдық түтікшенің ішінде жүргізілді. Электрондар оң анодтарға үдетіліп, вакуумдық шыны түтікшенің қабырғасына түседі. Нәтижесінде ол флуоресценцияға ұшырайды. Рентген шыныны электрондармен атқылаудың әсерінен болған. Сонымен қатар, түтіктен түгелімен алынбаған қалдық газдың себебінен болған, бұл жарықтануды жойғысы келіп, түтікті қара қағазбен жауып тастады. Бірақ та, түтіктің алдыңғы жағында қойылған барий платина цианидпен қапталған экранда бұрынғыдай флуоресценцияны байқауға болатын еді. Сол зерттеулердің негізінде ол сыртқы жаққа шыға алатын қандай да бір құпия сәулеленудің көзі бар деген қорытындыға келді. Рентген өз тәжірибесінен соң мынандай қорытындыға келді. Бұл сәулелер жоғары өтімділік қабілетке ие. Олар қалыңдығы 10 см алюминий пластинадан оңай өтіп кетеді. Магнит өрісі рентген сәуле ығыстыра алмайды. Бұл сәулелер химиялық активтілікке ие және сәулелер таралу көзінен сфералық түрде таралмайды. Олардың белгілі бағыты болады. Рентген сәулелері екі себептен туындайды. Бірінші, жылдам электрондардың кедергі арқылы тежелуі. Бұл жағдайда сәулелену тежегіш рентгендік сәулелену деп аталады. Екінші, жылдам электрондар металл бетінде тежелу кезінде металлдың беткі қабатында орналасқан атомдардың электрондарының ыршып шығуы себеп болады. Жылдам электрондар кенеттен тежелгенде пайда болатын толқын ұзындығы өте қысқа, 10-9, 10-12 дәрежесі метр аралығында. Бұл электромагниттік сәулелер рентген сәулелері деп аталады. Газ разрядты түтікше электрондарындағы үдеткіш кернеу электрондардың орын ауыстыру барысында жұмыс жасайды. А тең Е Уға тең. Осы кезде кинетикалық энергия артып, мына мәнге жетеді екен. МВ квадрат бөлінген 2 тең Е У. Кенеттен тежелу кезінде барлық энергия сәулелену энергиясына айналады. Ендеше кинетикалық энергия H ньюға тең болады. Рентген сәулелерінің жиілігі 10-17 дәрежесі мен 10-20 дәрежесі герц аралығында болады. Сәулелену жиілігі жоғары болған сайын сәулелену өткір болады. Рентген сәулелері қай жерлерде қолданылады? Рентген сәулелері медицинада,
яғни сүйектің шытынаған немесе сынғанын анықтау барысында, кристалл денелерді ажыратып ақаулығын табуда, техникада және әуежайдағы жүктердің ішіндегі заттарды көру кезінде пайдаланады екен. Рентгендік дифрактоскопияны техниканың көптеген салаларында қолданады. Мысалы, құймалардағы, ақаулардағы, рельстердегі сызаттарды табу, пісірілген жүктердің сапасын анықтауға мүмкіндік береді. Сонымен балалар, рентген сәулесінің пайдасы қандай деп ойлайсыздар? Әрине, кеуде қуысы, маммография, ауыз іші қуыстарын тексеруде, флюорография, томография, компьютерлік томография жасауда, ауру немесе ісіктің айқын бейнесін алуда, бас сүйегі, мойын омыртқасы, аяқ-қол буындар мен сүйектердің сынғанын немесе шытынағанын көрсету мақсатында бізге берер пайдасы зор екен. Балалар, пациенттің рентгенография кезінде алатын сәулелену дозаларын біле жүрейік. Маммография 0,5 милли электрон вольт, бас сүйегінің рентгенографиясы 0,4 милли электрон вольт, ал кеуде қуысы, мойын омыртқасы флюорография 0,3 милли электрон вольт, ал ауызішілік және ішек рентгенограммасы 0,2 мега электрон вольтқа тең екен. Табиғи сәулеленудің орташа жылдамдық дозасы бір адамға 2,4 милли электрон вольтты құрайды, ал ұшақта сіз 1 сағат ұшсаңыз 0,3 милли электрон вольтты құрайды екен. Процедураны теріс пайдаланудың ықтимал салдары қандай? Бұл бізде жүйенің немесе органның қатерлі ісігіне, радиациялық ауруға, мутацияға немесе генетикалық өзгерістерге алып келеді екен. Сондықтан біз 3 апта үзіліс жасауымыз керек, немесе бір сапарға бір рет түсу керек екен. Бұны біліп жүргеніміз жөн. Қазіргі цифрлық құрылғылардағы рентгендік зерттеулер мүлдем қауіпсіз және адам ағзасына ешқандай жүктеме бермейтіні анық. Медициналық зерттеулер кезінде алынған сәулелену дозалары шамалы. Сіз оған дұрыс диета бойынша көмектесе аласыз. Яғни, құрамында А, С және Е дәрумендері бар тағамдардың мөлшерін көбейту ұсынылады. Сондай-ақ диетаға сүт өнімдері, сүзбе, қаймақ, бидай наны, қызыл вино, көкөністер, сарымсақ, қызылша, сәбіз, қызанақ, қара өрік, грек жаңғағы немесе банан, сұлы, жасыл шай ұсынылады. Рентген сәулелері денсаулық үшін қауіпсіз, бірақ диагностикалық әдіс ретінде компьютерлік томография мәні әлдеқайда жоғары екен. Ал енді балалар, тақырыбымызға байланысты есептер шығарайық. Бірінші есеп. Берілгені. Вакуумдық диодта электрондар анодқа 12 мегаметр секунд жылдамдықпен жетеді. Шамның анодтық кернеуі неге тең? Электронның массасы мен зарядының мәні берілген. Берілгенін жазайық. Жылдамдығы 12 мегаметр секунд. Қалқаралық бірліктер жүйесіне айналдырсақ, 12 көбейту 10-6 дәрежесі метр секундқа тең болады екен. Массасы мен электронның шамасы белгілі, жазамыз. Кернеу неге тең? Дескриптор есептің шартын түсініп, есептің берілгенін дұрыс жазады. Есептегі берілген мәндерді қалқаралық бірліктер жүйесіне айналдырады. Тежеуіш кернеу потенциалының формуласын дұрыс қолданып есепті шығарады. Енді есептің шешуіне назар аударайық. Кинетикалық энергияны жұмысқа теңестіру арқылы кернеудің формуласын түрлендіріп шығарамыз. mv квадрат бөлінген 2 еге тең. Нәтижесінде есептеу 409,15 вольтқа тең болады екен. Ал енді балалар, ойлан ізден тап әдісі бойынша екінші есепті өздеріңіз шығарыңыздар. Егер рентген түтігінің рентген спектріндегі ең қатты сәулелердің жиілігі 4 көбейту 10-12 дәрежесі герц болса, рентген түтігі қандай кернеумен жұмыс істейді? Дескриптор есептің шартын түсініп, есептің берілген дұрыс жазады. Есептегі берілген мәндерді ХБЖ-ға айналдырады. Тежеуіш кернеу потенциалының формуласын қолданып есептейді. Балалар, келесі тапсырма құбырлар әдісі бойынша болмақ. Сіздердің алдарыңызда 3 құбыр берілген. Әрбір құбырдың астында бір-бір тапсырма, яғни жеңіл тапсырмалар жасырылған. Бірінші құбырды ашайық. Бірінші құбырда Вен диаграммасы бойынша рентген және гамма сәулесінің айырмашылығы мен ұқсастығын анықтаңыздар. Дескриптор рентген сәулесінің қолдану аясын біледі, гамма сәуле мен рентген сәулесін ажырата алады. Ендеше екінші құбырды ашайық.
Екінші құбырда физикалық диктант, яғни логикалық ой толғаныс берілген. Дескриптор рентген сәулелерін басқа электромагниттік сәулелену түрлерімен салыстырады. Рентген сәулелерінің жиілігін және толқын ұзындығын біледі. Үшінші құбырдағы тапсырма сәйкестендіру жұмысы. Дұрыстығына орай сәйкес жауабын тұсына сандар арқылы көрсету қажет. Сұрақ, жауап және дұрыс жауабы көрсетілген. Балалар, тапсырмаларға байланысты, кері байланысты, қызық, құнды, қиын әдісімен маған жіберіңіздер. Өзіңді тексеру мақсатында қысқаша тест сұрақтарына жауап береміз. Бекіту сұрақтары. Рентген сәулесі жайлы не білесіңдер? Рентген сәулесін ашқан кім және қашан ашты? Рентген сәулесінің өмірдегі қолданысы қандай? Болашақта рентген сәулесі жөнінде не білгің келеді? Неліктен инфрақызыл және ультракүлгін сәулелер әсер ету жағынан әртүрлі? Толқын ұзындықтары кіші сәулеленулер бар болса, олардың сипаттамалары қандай болмақ? Кері байланысты түсіндім, тиімді болды және толықтырғым келеді әдісімен маған жіберулеріңізді сұраймын. Ендеше, сіздерге зерттеу жұмысын жүргізуді ұсынғым келіп отыр. Зерттеу тақырыптары рентген сәулелерінің ашылуы, қасиеттері және қолдануы жайында. Сәттілік тілеймін. Ендеше сабағымызға рефлексия жасаңыздар. Бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Назарларыңызға рахмет.